Шілденің 25-сі ауылдық округ әкімдерінің сайлауы өтеді. Өкілеттік мерзімі аяқталатын әкімдерді тікелей сайлауда енгізу қажеттігі туралы шешімді Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев қабылдады. Облыста бұл сайлау 13 ауданда да өтеді. Бүгінгі таңда өңірде 218 үміткер тіркелді. Соның 22-сі Есіл ауданында сайлау 7 ауылдық округте өтпек. Аудандық маңызы бар қала және ауылдық округ әкімдерін сайлауға санаулы күндер қалды. Сайлауға қатысам деушілердің 150-і өзін өзі ұсынса 68-і түрлі саяси партиялардан. Есіл ауданында 22 кандидат тіркелді. 20-сы Нұр Отан, 1 Ақ Жол және 1 адам Қазақстан Халық партиясынан. Сайлауға 7 ауылдық округ қатысады. Бұл дегеніміз шілденің 25-і 9000-нан астам сайлаушы өз таңдауын жасайды. Бүгінгі күнде дайындық жүріп жатыр, үгіт насихат жұмыстары болып жатыр. Кандидаттар өзінің сайлау алды бағдарламаларымен бүкіл жерлерді аралап, өздерінің сұрақтарын, халықтың өтінішін бәрін қабылдап, өткізіп жатыр. Енді бүгін осы 5 округ бойынша бізде 12 избирательный участок бар, сонда 9400-ден адам астам сайлаушылар қатысайын деп отыр. Сондықтан бүгін күнде осы дайындық бәрі жүргізіліп жатыр. Енді сайлау уақытында дер кезінде өтеді деп ойлаймын. Аудан тұрғындарының арасында әсіресе зейнеткерлер мен жастар өте белсенді. Это очень хорошо, что сейчас мы можем выбирать. Ауыл әкімін өзіміз таңдай алатынымыз қуантарлық жайт. Себебі бұл жұмысқа осы өлкені және тұрғындарды жақсы білетін азамат лайық. Шілденің 25-і өзімнің сайлау учаскеме барып, әкім болуға лайықты дегенге дауыс берем. Обязательно на выборы приду. Сайлауға қатысып, өз туған ауылыма әкімді таңдау мүмкіндігі берілгеніне қуаныштымын. Бірнеше күннен бері үміткерлер келіп, үйді аралап жүр. Барлығы да өздерінің сайлау алды бағдарламаларымен таныстырып жатыр. Жоспарлары мен мақсаты айқын. Араларында жастар да көп екен. Ауылдық округ әкімі лауазымына үміткерлердің ең жасы 27-де. Халық тіркелген 218 кандидаттың 70-ін дауыс беру арқылы таңдап алады. Осы жолғы саяси науқанда әйелдер қауымы белсенділік танытып отырғанын атап өткен жөн. Әкім болуға үміттілердің 30%-дан астамы қыз-келіншектер. Майгүл Сейілбек, Рустам Тілеужанов, Жаңалықтар қызметі.